Ала алаусыз ақпарат сайлауды әділ өткізудің кепілі. Бүгін бірқатары бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары сайлау науқан ақпараттандыру барысында этикалық нормаларды сақтау туралы хартияға қол қойды. Хартия сайлау туралы және бұқаралық ақпарат туралы заңдарға сәйкес жасалған. Ол бойынша Қазақстан журналистері мәжіліс пен мәслихат депутаттығына кандидаттарға қатысты ақпараттарды объективті беру қағидасын ұстанады. Күдік тудыратын мәлімет көздерін тексеруге, үміткерлердің іскерлік беделіне нұқсан келтіруі мүмкін ақпараттарды таратпауға міндеттеледі. Хартия өзара іс-қимылдың келісімдік негізін қарастырады. Бас редакторлар клубы қоғамдық бірлестігі қалыптастырған дәстүр бойынша елімізде өткелі жатқан үлкен саяси науқанға өз үлесін қосу мақсатында және әріптестеріміздің осы саяси науқан кезіндегі жауапкершілігін тағы бір естеріне салып, өз міндеттеріне үлкен жауапкершілікпен қарауын назарға алу үшін арнайы хартия қабылдап отыр. Біздің әріптестеріміз осы науқанның жауаптылығын сергек сезініп, Астанада, Алматыда ғана емес, өңірлерде де осы хартияға қол қояды. Сайлау науқаны әділ, алалаусыз, объективті, сарабдал күйде өтуіне септеседі деп сенеміз, соған шақырамыз.